армысыздар, аймақтың басты арнасының тікелей эфирінде жаңалықтар. Студияда ақпараттар легімен Гауһар Мұса, сурдо дормада Айгүл Шумашқызы. Қымбатты көрермен, бүгін көретіндеріңіз. Тұрғындар қауіпсіздігі, жетісулықтар үшін қолайлы жағдай жасау. Облыс әкімі мән берген мәселе Талғар ауданында іске асуда. Қалада көп жұмыстар жасалмай жатыр. Тротуарлар жөнделіп жатыр, барлығын істеп жатыр шамалары келгенше. Елде шаңырақ 5-10-20 пилоттық жобасы іске қосылды. Өтінімдер бүгінен бастап 18-40-ке дейін қабылданады. Тұрғын үй кезегінде мұқтаж кісілер болу керек, міндетті түрде кезекте тұру керек. Әлеуметтік қызметтер порталы үлкен сұранысқа ие, өңірде 2500 мүгедек көмегіне жүгінген. Мүмкіндік шектеулі азаматтар өздері үйінен шықпай, әлеуметтік қызмет порталы арқылы сол тауарларын сатып алды. Жұмыссыздарға көмек. Биыл еңбек және жұмыспен қамтудың жол картасы жобасы аясында 743 мың адам екі қолға бір күрек тапқан. Оның ішінде 5800-і кәсіпкерлікпен айналысуға жеңілдетілген несие алса, 17200 адам қайтарымсыз грант ұтқан. Бұл туралы бүгінгі үкімет отырысында айтылды. Премьер-министрдің айтуынша, президент тапсырмасына сәйкес пандемия кезінде жұмыссыз қалған халыққа қолдау қажет. Әлеуметтік бағдарламалар негізінде елімізде жыл соңына дейін 1 220 000 адамды жұмыспен қамту жоспарланған. Селекторлық жиында Асқар Мамин әр өңірден атқарылған жұмысын тыңдады. Осы жобаға қарқын қосу қажеттігін айтты. Елде жаңа жұмыс орындарын ашу қажет. Сонда ғана жұмыссыздарды жұмыспен қамти аламыз. Жыл басында әкімдермен жасалған меморандумдар бойынша өңірлерде биыл 430 мыңнан аса жұмыс орны құрылуы тиіс. Ресми ведомстволық статистика бойынша 7 айда 300 мыңнан аса жұмыс орны құрылған. 149 мыңы тұрақты жұмыс орны, 135 мыңы ауылда. Жалпы Алматы облысында бұл жұмыс баяу. Мәселен, биыл өңірде 46 мыңнан аса жұмыс орны құрылуы тиіс. Бүгінде оның 38 мыңнан астамы орындалған. Ал арнайы оқудан өтіп, кәсібін ашуға бюджеттен 4-6 миллиард теңге бөлініпті. Қазір тек 38% ғана игерілген. Өз кәсібін ашамын деушілерге кемінде 6 миллион теңге көлемінде шағын несие беріледі. Бұл қазіргі кезеңде өте қажет шаруа. Осыған орай микрокредит аламын деушілердің де саны көп болуы тиіс. Алайда олардың саны көбеймей отыр. Бұл бірінші кезекте аудан қала әкімдерінің халыққа түсіндіру жұмысының төмендігімен жұмысты жүйелі жүргізбей отырғанының нәтижесі. Әсіресе халықты жұмыспен қамтуға Талдықорған Текелі қалалары салғырттық танытып отыр. Осы ретте облыс әкімі аудан қала әкімдері жұмысын сынға алды. Ескерту жасап, көрсеткішті көтеру керектігін айтты. Аталған олқылықты жоюға уақыт белгіледі. 15 күн уақыт беремін. Еңбек және жұмыспен қамту жол картасы жобаларына бөлінген қаражатты тиімді пайдаланыңыздар. Дұрыс бағыттарға жұмсау керек. Тұрғындарды оқытып, кәсіп ашуға көмектесіңіздер. Әсіресе шағын кәсіпкерлікті көбейтіп, жұмыссыздарды жұмыспен қамту керек. Бөлінген қаражатты уақытылы игеріңіздер. Мемлекет басшысының тапсырмасын орындауға қарқын қосуымыз қажет. Бұл мәселеге бейжай қарамаңыздар. Үкімет отырысында көтерілген екінші мәселе балық шаруашылығы болды. Елімізде бұл сала жұмысы кенжелеп тұр. Экология, геология және табиғи ресурстар министрінің айтуынша, бұл шаруашылықты дамыту қажет. Балық өсіретін қоймаларды көбейтіп, оларға субсидия бөлу керек. Мамандармен жүргізілген зерттеулер нәтижесінде елде аква өсіру туралы заң қажет екенін айтып, үкімет басшысына ұсынды. Айта кетейік, Алматы облысында бұл шаруашылық ілгері. Өңірде бүгінде 100-ден аса балық шаруашылығы бар. Биыл тағы 6 инвестициялық жоба әзірленіп жатыр. Мадина Берікқызы, Айдос Қалиев, Жетісу телеарнасы. Заң құрығы ұзын. Алматы облысында жыл басынан бері 137 қылмыстық құқық бұзушылық дерегі тіркелген, оның 103-і сыбайлас жемқорлық санатында. Бармақ басты, көз қысты әрекет сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл департаменті жүргізген мониторинг барысында анықталған. Нәтижесінде 87 тұлға қылмыстық жауапкершілікке тартылды. Бұл туралы бүгін әкімдікте Амандық Баталовтың төрағалығымен өткен ведомствоаралық комиссия отырысында айтылды. Соңғы 7 айдың қорытындысында жемқорлық сипаты 9 салада басымдық алған. Алғашқысы жер қатынастары. Заңсыздық әсіресе учаскелерді сатып алуда. Жер алуға өтініш берушінің өзі комиссия мүшесі бола отырып, өз пайдасына үлестірген. Жыл сайын аталмыш комиссия құрамының жаңартылмай, қызметіндегі ашықтықтың жоқтығы да теріс нәтиже беріп отыр. Мемлекеттік сатып алуда да бармақ басты көз қысты әрекет байқалады. Жалпы сомасы 816 миллион теңгеге бағаның жоғарылағаны анықталды. Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы қызметінде де бұл олқылық кездеседі.
Как показывает анализ оперативно-следственной практики. Мониторинг тұрақтандыру қор арқылы азық-түлік қауіпсіздігін қамтамасыз ету бойынша Жетісу кәсіпкерлік корпорациясы іске асырылатын іс-шаралардың тиімсіздігін анықтады. Ол бойынша ішкі аудит қызметінің қызметі формальды сипатта екенін көрсетті. Яғни 2018 жылдан бастап, биылғы жылға дейін негізгі ереже бойынша жүргізілмей келген. Мамандандырылған техниканың баға белгілеу мониторинг барысында сатып алынатын техниканың баға нарығына талдау жүргізілді. Нәтижелері бойынша Жетісу әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациясы сыбайлас жемқорлыққа қарсы мониторинг шеңберінде арнайы техниканы жоғары бағамен сатып алу фактілері анықталды. Жер саласындағы жемқорлық тәуелділігін азайту үшін өңірде 2015 жылы электронды карта әзірленді. Бірыңғай базада жердің жеті санаты бойынша учаскелердің паспорттарын қарауға мүмкіндік береді. Тиісінше қазір көрсетілетін қызметтерін онлайн форматта ұсыну, автоматтандыру жасалып жатыр. Талдықорған, Текелі, Қапшағай қалаларында сәулет қала құрылыстағы 10-ға жуық қызмет электронды форматқа ауысты. И Ельбаса, и президент говорят о том, что не хватает, не сажать, а именно превентивную работу. Иногда мы вынуждаем людей идти на такие вещи. Мы, руководители, я обошла, должны им создавать условия. Вот, если мы правильно будем решать, вот, и искоренить можно. Само собой оно исчезнет. Жыл басынан облыста 87 тұлға жемқорлық әрекет үшін жауапқа тартылды. Оның 29-ы басшы. Жалпы келтірілген шығын 3,6 миллиард теңгені құрап отыр. Бүгінде 2,8 миллиард теңге өтелген. Жиында Амандық Баталов сыбайлас жемқорлыққа жол беріп, жең ұшынан жалғасатындарға жол жоқтығын ескертті. Халықтың сандық сауаттылығын арттыруда жергілікті әкімдік жұмыстарының маңыздылығын айтты. Айта кетейік, сервистік әкімдік республикада алғаш Алматы облысында ашылған. Қазір жетеуі жұмыс істеп тұр. Облыс әкімі жыл соңына дейін тағы 10 үшін құруды тапсырды. Камшат Мұхамеджан, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Талдықорған. Тұрғындар қауіпсіздігі жетісулықтар үшін қолайлы жағдай жасау. Екеуі де облыс әкімі үшін маңызды міндет. Проблема әсіресе Талғар ауданында өткіреді. Амандыға басулы аймаққа арнайы барған Бозторғай шағын ауданында болып, үй жылытуға орай тұрғындар шағымын тыңдаған. Шаңы шыққан ауланында көрген олқылықты оңалтуға қаржы қарастырып, жергілікті билікке орындауды тапсырған. Атқарылуын кеше бірінші орынбасары арнайы барып көрді. Талғар ауданында тындырымдыс көп. Бірі блокты модульді қазандық. 2018 жылы 21 орнатылған. 121 көпқабатты тұрғын үйдің 3857 пәтері орталықтандырылған газбен қамтылды. Былтыр Өркениет Construction компаниясы 2 миллиард 700 миллион теңгеге 15 блокты модульді қазандық орнатқан. 106 үй орталықтандырылған жылуға қосылды. Ел игілігіне арналған ірі іс өңірдің өзге де аудандарына үлгі болуы тиіс. Жалпы мұндай жұмыстар басшысы келген үш аймақта да жасалып жатыр. Мәселен, Қарасай ауданында үш жоба басталған. Біреуінің конкурсы өтіп, жұмысы басталса, екеуінің конкурсы аяқталыпты. Тағы үш проект жасалып жатыр. Дей тұрғанмен біткен істі көрген артық. Келгендерге көрнекілік ретінде Бозторғай ықшам ауданындағы блокты модульді қазандық көрсетілді. Алдағы жоспар айтылды. Үстіміздегі жылы бізде 11 БМК-ға қазір экспертизадан өтіп жұмыстар жүргізілуде. 13 тұрғын үйді қамтиды, ол 632 квартираны. Егер біз осы 3 жылғы еңбегімізді біріктірсек, онда біз осы Талғар қаласында 51% полностью жаңа орталықтандырған жылу жүйесімен қамтамасыз етеміз. Талғарда көпқабатты тұрғын үй аулаларын абаттандыруға да айрықша көңіл бөлінеді. Бұл жұмыстарға 1 миллиард 988 миллион теңге қаражат бөлінген. Оның 1 миллиард 200 миллионы аулалардың ішін абаттандыруға бағытталған. Қазір 39 аула жасалып жатыр. Яғни 123 көпқабатты тұрғын үй ауласы қамтылады. Тұрғындар үшін қолайлы жағдай мелиоратор Бозторғай ықшам ауданында да атқарылуда. 279 миллион теңге бөлінген, 6 аула жасалады, 23 көп қабатты үй. Жобаның аяқталуы биыл осы үстіміздегі жылдың
қараша айының басына жоспарланған. Біз оны мерзімінен артық аяқтаймыз деп ойлап отырмыз. Мақамынан жақсы мекен. Мұнақатта қандай жаным? Бұл Тұрғайдағы баяндыске жұрт риза. Олай болмай ше, 30 жылға таяу баспанасын өзі жылтқан. Енді ол уайым жоқ. Орталыққа қосылған қазандық бар. Екіншіден ауланың әрі кірді. Былтыр шаңы шыққан, балшыққа шыланған бұл жерді облыс әкімінің өзі келіп көрген. Дереу қаражат бөлгізді. Алматылстрой проект компаниясы қолға алып көктемде құрылысын бастапты. Бүгінде біткен іске көз сүйсінеді. Әсіресе балалар мәз. Шаң көп жататын, мен жерде жаман качольне бар болатын, балаларымыз мына топырақтың ортасында ойнайтын. Бүгінгі күні міне тәубе қылып отырмыз балаларымыз мінекей. Бұл 30 жылдан бері қарайға алғашқы қуанышымыз десек те болады. Тек қана алғысымызды білдіреміз. Мегаполиске серіктес мекеннің бүгінгі тынысы осы. Қай салада да қызу тірлік. Жұмыспен қамтудың жол картасы аясында ауданда 6,3 миллиард теңгеге 46 жоба қолға алынды. 1601 жұмыс орнын құрылуы керек болған. 801 жұмыспен қамту орталығы арқылы тартылды. Бұл межеде 100% орындалды. Мемлекет бағдарламасы арқасында көлік және абаттандыру саласында 21, тұрғын үй және коммуналдық шаруашылық бойынша 11, әлеуметтік салада 14 жоба толық іске асты. Қазір қаланың өзінде көше жарықтары қойылып, арықтар жасалып, 18 көше жолы жөнделіп жатыр. Қалада көп жұмыстар жасалынып жатыр. Жол жөнделіп жатыр, тротуарлар жөнделіп жатыр, барлығын істеп жатыр шамалары келгенше. Осы істеген жұмыстарына рахмет айтамыз. Көптен бері халқымыз да, бала шағаларымыздың бәрі қуанып қалды. Өте көп рахмет айтамыз. Жазира Исаева, Айдос Қалиев, Аманжол Жонкешев, Жетісу телеарнасы. Баспаналы болудың тағы бір мүмкіндігі елімізде нұрлы жер мемлекеттік бағдарламасының жаңа бағыты шаңырақ 5-10-20 пилоттық жобасы іске қосылды. Өтінімдер бүгіннен бастап 18-ші қыркүйекке дейін қабылданады электронды түрде. Жоба баспаналы болуды армандаған қазақстандықтарға жеңілдетілген шарттармен несие беру мақсатында әзірленген. Биыл шаңырақты жүзеге асыру үшін бюджеттен 210 миллиард теңге қарастырылған. Аясында 7-8 мыңдай отбасын тұрғын үймен қамту жоспарда. Яғни жоба бойынша жеңілдетілген несиені бірінші болып баспанаға мұқтаж 1986 жылдан 2010 жылға дейінгі әкімдік кезегінде тұрғандар алады. Бұдан бөлек бағдарламаның екінші кезеңіне әкімшілік кезекке кейінгі жылдары тұрған азаматтарда шақырылуы мүмкін. Кезекке тұрған кісілер олар 5%-бен қолжетімді несие ала алады. Бастапқы жарна 10%, максималды несиенің беретін мерзімі 20 жылға дейін. Алматы облысы бойынша кезекке тұрған кісілер олар максималды 12 миллион теңге несие ала алады. Тұрғын үй кезегінде мұқтаж кісілер болу керек, міндетті түрде кезекте тұру керек. Екіншіден Қазақстан азаматы болу керек. Үшіншіден айлық жалақысы әр отбасы мүшесіне шаққанда 101270 теңгеден аспау керек. Және де міндетті түрде ресми жұмыс жасау керек. Жұмыла көтерген жүк жеңіл. Ақсу ауданда жас үлкені бірігіп, аудандық ауруханаға 10-ға жуық оттегі концентратын сыйлады. Қайырымдылық шарасына ақсулықтардан бөлек республикалық шұғыла қорыда демеушілік жасады. Меруерт Дүппаева Жансүгір ауылының тумасы. Қазір Алматы қаласында тұрады. Туған жерінен қанат қағып кетсе де, жерлестеріне әрдайым қолдау білдіріп отырады. Пандемия басталғанда жаста болса бас болып, ақсулық ағайынның басын қосып қаражат жинастырған. Бұл ақшаға мұқтаж жандарға дәрі-дәрмек таратыпты. Енді міне аудандық ауруханаға оттегі концентраттарын табыстауда. Оның төртеуін республикалық шұғыла қоры сыйласа, қалғаны қарашілік, Қызылтаң, жансүгірлік тұрғындардың тартуы. Жалпы мен халқы әлеуметтік желі арқылы видео үндеу жасадым. Бізде мына өзіміздің ауданымыздан шыққан жастар, жан жақта жүрген, біріксек деген аудандағы халды көріп отырғандықтан бірігіп бір халыққа көмек көрсетсек, қаладан жаңағы жоқ дәрілер жіберіп отырсақ, үйде қаншама науқастарымыз ауырып жатты сол кезде, соларға көмек жаңағы беріп отырсақ деген мақсатта басталған болатын. Сақтықта қорлық жоқ дейді қазақ, сол себепті енді біздің сондай бір жағдай болып қалған жағдайда дайын тұрса деген көмегіміз болса деген мақсатта.
Еріктілер табыстаған құрылғылар аудандағы індетті жұқтырғандар ем алып жатқан провизорлық және жұқпалы аурулар бөліміне берілді. Бұған дейін мұнда гуманитарлық көмекпен 8 оттегі концентраты әкелінген. Жалпы Ақсуда эпидемиологиялық жағдай тұрақты. Бүгінде корона індетпен ем алып жатқандар жоқ. Десе де өкпе қабынуына шалдыққан 6 науқас бар. Ешбірі жасанды желдету құрылғыларына қосылмаған. Жалпы пандемия кезінде ауруханаға 700-ге тарта адам келіп түскен. Дәрігерлер олардың 692-сін сауықтырып қатарға қосты. Бізде бәрі жеткілікті болды деп айта алмаймын. Басында келген кезде бізде 3 ИВЛ аппараты, өкпені жасанды желдендіру аппараты дейді. Содан кейін 5 оттекті концентратор болды. Басында тапшылығымыз әрине болды. Ақсу халқына әкімшілікке рахмет. Қайырымдылық қорын жасап, бізге оттекті концентратормен көмектесті. Онысы да рахмет халықтың, соның арқасында бір науқасымыз аман есен. Айта кетейік, тәжірибе басталғалы Ақсуда санитарлық талаптарды сақтамаған жеке және заңды тұлғаларға 12 айыппұл түріндегі әкімшілік жаза қолданылды. Жалпы сомасы 500 000 құрады. Олардың қатарында медициналық масканы тақпағандар, карантинге қарамастан отбасылық шараларды ұйымдастырғандар мен сауда орындарын заңсыз ашқандар бар. Әмина Құдайберген, Айдос Қалиев, Жетісу арнасы, Ақсу ауданынан. Өңірдегі 2500 мүмкіндігі шектеулі азамат әлеуметтік қызметтер порталының көмегіне жүгінді. Олар 4000-нан аса өнімге сұраныс берген, тең жартысынан астамына тапсырыстары жеткізіліпті. Мамандардың айтуынша, портал арқылы өтініш қалдырушылар қатары күн санап өсуде. Алматы облысында жалпы ерекше күтімді қажет ететін 67000 азамат тұрады. Бірі Владимир Воровьев. Ол әлеуметтік қызмет порталы іске қосылғалы тұрақты тұтынушы. Қосымша арқылы үнемі гигиеналық заттарға тапсырыс береді. Владимир қажетіне уақытылы қол жеткізетініне дән риза. Если раньше за каждым видом услуги приходилось обращаться в Собес. Бұрындары әрбір қызметті алу үшін Собесге бару міндеттеді. Қазір олай емес. Тек бір рет барып, қандай қызметті пайдаланатының туралы ақпарат беруің қажет. Кейін үйде отырып, қажетіңе тапсырыс бересің. Құжаттарды жинап, кезекке тұрып, уақытыңды кетірмейсің. Менің ойымша бұл мен сияқты жандар үшін өте қолайлы. Бүгінде ерекше күтімді қажет ететіндер портал арқылы 55 техникалық оңалту құралының 24-іне тапсырыс бере алады. Мәселен, сурдо, тифло техникалық құралдар мен кресло арбаларға және жеке гигиеналық заттарға. Мүмкіндігі шектеулі азаматтар өздері үйінен шықпай, әлеуметтік қызмет порталы арқылы сол тауарларын сатып алды. Бұл қазіргі кезде өте тиімді, яғни бұрынғы кезде мемлекеттік сатып алу тәртібімен алған кезде ол кісілер кем дегенде 3 ай мен 8 айдың орталығында алатын болса, ал қазіргі кезде 1 ай көлемінің ішінде өзінің ұсыныс берген тауарын алып, ары қарай қолданып жатыр. Техникалық оңалту құралдарының қалған 31 түрі 2021 жылға дейін кезең-кезеңімен енгізілу жоспарда. Сондай-ақ биыл өңірде сайт арқылы өтініш қалдырған 10-15 азаматқа курорттық емдеу орталықтарына жолдама берілмек. Тағы бұл портал алдағы уақытта тек ерекше күтімді қажет ететіндер үшін ғана емес, жалпы әлеуметтік көмекке мұқтаждарға ортақ болмақ. Меруерт Қыдырбайқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Олжас Қолжабековты жетісулықтар ұмытпайды. 19 жасында қыршыннан қиылған жастың мұралы Талдықорған төріне салынды. Жерлестері батыр ердің ерлігін мақтан етеді. Олжастың бейнесі Қонаев пен Балафанов көшесінің қиылысында тұр. Көпқабатты тұрғын үйдің қабырғасына салынған, жүзі облыстық жастарға қызмет көрсету орталығына қараған, қасында танымал журналист Бейсен Абайұлының да мұралы бар. Қос тұлғаға да халықтың құрмет ерек. Енді бұл екі азаматтың да мысалы елге халыққа көрініп салынғаным бізге қуанышты, өйткені мына халық демалады, кейінгі ұрпақ осыған қарап түзеледі, өйткені біз бұрынғыны еске алмай, жақсыны көрмей біздің жолымыз қиыстау болады деп ойлаймын. Өйткені осы азаматтарға біз қарап бой түзеу керекпіз, осылай сияқты болып жатқан нәрселерге біз қол ұшымыз беру керекпіз. Олжас Құлжабеков осыдан 12 жыл бұрын ерлігімен елді елең еткізген. Ол кезде 19 жаста еді. Қапшағай су қоймасында жүрген, тосыннан көтерілген толқын жағалау шетіндегі екі бүлдіршінді көк айдынға әкете жөнелген. Жұрт шу ете қалғанда Олжас Серікұлы көптің ішінен суырылып шығады. Асау толқынға қарсы жүзеді, суға кеткен балаларды құтқарады. Алайда өзі ажалға ұшады. Батылдығы мен азаматтығы елге үлгі болып қалды. Есімі облыс орталығындағы көшенің біріне беріліп, муралы салынды. Осы Олжастың ерлігін ел аузында, ел есімінде қалдырсын. Өсіп келе жатқан жастарға үлгі болсын.
насихат болсын деп сол мағынамен ашып жатыр. Сондықтан мен атана ретінде осы азаматтардың бәріне үлкен алғысымды айтамын. Арт бейненің салынуына облыстық ішкі саясат басқармасы мен рухани жаңғыру жобалық кеңсесі қолдау көрсетті. Талдықорғанда мұндай муралдың бесеуі бар. Облыс орталығының көркеюі мен ісі өнегелі тұлғаларды насихаттайтын бейнелерді үй қабырғасына салу алдағы уақытта да жалғаспақ. Медет Жұмабай, Қайрат Қазтұрғанов, Жетісу телеарнасы. Суға жүзуден өңірдің жасөспірімдер құрама командасы Қазақстан біріншілігімен республикалық турнирлерге дайындалып жатыр. Елішілік шарыстар жыл аяғында өтпек. Айта кетейік, жерлестеріміз наурыз айынан бері карантин ережесіне сай суда емес далада жаттығу өткізіп келеді. Өркен спорт кешеніндегі орталық бассейн елдегі індетке байланысты көктемде жабылған. Осы себепті суға жүзу спортымен тұрақты түрде айналысатын жастар оқшауланып үйлерінде жаттықты. Бапкерлері онлайн режимінде сабақ берді. Енді міне карантин шаралары жұмсарған соң спортшылар қайта бас қосып далада жалпы дене дайындығын жасай бастады. Көбіне шыдамдылықты дамытатын жаттығулар ол ұзаққа жүгіру және де велосипедпен отырып ұзаққа тебу деген сияқты сондай сондай. Өйткені жүз спорты ол жаңағы циклдық спорт болғандықтан біз соған байланыстырып балаларды шыдамдылыққа дайындаймыз. Су жоқ болса да соған байланыстырып кішкене болса да енді жаңағы спорттық формасын жоғалтпау үшін. Болашағын суға жүзу спортымен байланыстырған жастың бірі Аяжан Айнабекова. 11 жасында су спортына келген. 3 жылда ашық суға жүзуден спорт шеберіне үміткер атанды. Жабық кешенде еркін жүзу әдісі бойынша Қазақстан жеңімпаз болды. Қазір далада аптасына 4 рет командаластармен бірге дайындалмақ. Жаттығудан қандай жағдай болмасын қалмауға тырысады. Осы спортпен өмірімді байланыстырғым келеді. Болашақта бірінші олимпиада әрине. Сосын тренер болғым келеді, жаттықтырғым келеді, оқушылар жаңадан чемпиондарды жаттықтырғым келеді. Спортшылар ара қашықтықты сақтай отырып дайындығы жүргізіп жатыр. Олардың басты мақсаты Қазақстан чемпионатында командалық және жекелей сында жүлдегер атану. Ел біріншілігі жыл аяғында Ақтөбе қаласында жалауын желбіретпек. Жарқын Нұрланұлы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы. Қымбатты көрермен, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осындай. Назарларыңызға рахмет, амандықта жүздескенше.